Елімізде жаңа мектептердің құрылысы қалай жүріп жатыр? Білім және ғылым министрінің орынбасары Есенғазы Иманғалиев бүгін осы жайында мәлімет берді. Мемлекет басшысының тапсырма беруіне бірнеше жағдай себеп болған еді. Құлайын деп тұрған мектептерден құтылу, үш ауысымдық білім беруді жою. Бұл ретте халықтың демографиялық өсу жолында ескеру керек болатын. Бірінші қаңтардағы жағдай бойынша жалпы білім беретін 124 мектеп пайдалануға берілген. Олардағы орын саны 43700-ден көп. Осынша мектептің 58-і құлайын деп тұрған білім ошақтарының орнына салынған. Басқа 20 мектеп үш ауысымдық білім беруді жойса, алтауы халық санының өсу жағынан ескеріліп берілген. Дегенмен дәл қазіргі таңда елімізде құлайын деп тұрған 182 мектеп бар. Олардың басым көпшілігі оңтүстік Қазақстан мен шығыс Қазақстан, Жамбыл, Қызылорда, Атырау және Алматы облыстарына тиесілі. Қазір міне айтып кеткен басымдықтарға қайтадан келсек, онда халықтың демографиялық өсуі өздеріңізге белгілі. Ол оңтүстік Қазақстанда, Жамбыл облысында, Тараз облысында, Алматы облысында шоғырланған, Қызылорда облысында. Біз жалпы ортақ бәр Қазақстан бойынша бір ережемен ғана жылжымай, осы ереже бойынша негізгі қандай мәселе қай жерде шоғырланған, со мәселені шешу алға қойып отырмыз.